Сәлем, достар! Бүгін біз отбасымызбен тағы бір каникул кезінде отбасылық ойындар түсіреміз. Мына жерде мына үй көрсетілген. Енді берілетін тапсырма қолда алмай, осы барлық жолдарды жүріп, мына жерге сол үйді қайталап шығу керек. Олай болса іске сәт, бірінші мамасы бастайды. Тап сондай қылып қайтала. Үзбеймін да? Үзбей, қолыңды үзбе. Кеттік па? Аха. Так, дұрыс болса қол шапалақтаймыз. Үзбейміз. Ақтілек. Үзбей қосып шығу керек. Қолды алуға болмайды, қолды алуға болмайды, қолды алуға болмайды. Қолды алма. Алма, алма. Алма қолыңды. Бекарыс. Давай, іске сәт. Аха, так. Ойлануға болмайды, тез. Аха, бір. Аха, давай, давай, тоқтама. Екі. Аха, үш. Давай, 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 жүр, жүр. Төрт. Давай. Бір. Аха, екі. Үш, молодец. Төрт, бес, алты, жеті. Кәусар, көмектес. О. О, давай. Жоғары. Көтер. О, көтер. О, сір. Ладно, сен жүре ғой, сен жүр, жүр, жүр. Жүр, тағы жүр. Енді үстіне. О!